Яғни біз аруақты баяғыдан уже меңгергенбіз. Дұрыс па? иә енді ол адам атадан бері келе жатқан сол Ол мына дін неге бізге жаңа христиан дін жақын? Өйткені ол айтып тұрған жаңа олар да аруақты жақсы меңгерген дейді. Ал бірақ Алланы танымаған дейді. А қазақ жаңа аруақты да меңгерген, Алланы да таныған болып тұр. Енді бұл жерде әрбір тәсілдер ғой. Мынау забурды да дұрыс емес деуге болмайды. Забурды да бар. Оның керек забур мына Тәурат бұл бүкіл бәрінің білімі, бәрі сонан тарайды. Біз енді бақытпай неге Інжілді алып отқан себебі осы Тәуратты, Забурды үшеуін осы қортындаған Інжілмен қортындаған Қиса пайғамбарымыз. Сондықтан айтып отырсам, айналып келгенде Інжіл дейтін болса, Інжілдің ішінде Тәурат та тұр, Інжілдің ішінде Забур де тұр. Сондықтан бұл сондықтан екі дін деп ислам деп айтып отқан бұл дұрыс енді философиялық тұрғыдан. Ал негізінде енді дұрыс ислам, ал енді тағы қазақ қайда қалады тағы да? Біз адам атадан бері анау Жақып пайғамбарымыз бар, Ыбырайым пайғамбарымыз бар, оның ана Құт пайғамбарымыз бар, Мәлік Сыдық дейді Құт пайғамбар, Ақтөбеде жатыр. Яғни қиямет мезгілінде Ғиса көктен түседі, Мәді жерден шығады. Мағди. Мағдидің Ақтөбеде жатыр ғой. Енді сол бұрынғы сол Мағди, яғни айналып келгенде бұрынғы сол бар діндердің бастауы Ақбұлағы қазақ халқында тұр ғой. Ол қазір Құранда оның бәрі баяндалмайды. Мұхаммед пайғамбардың сүннеттерінің бәрі онда баяндалмайды. Құрманмен келіп Яссауи бабамызға келген себебі құрманның өзінде сонда ана ақ бастауға келіп қосылды мінекей. Інжілді Мұхаммед пайғамбар меңгерді емес, меңгерді. Інжілдің көбісін неғып кетті, өйткені сол Мұхаммед пайғамбардың қасындағы сахабалардың көбісі христиандар болған, еврейлер болған, солар қабылдаған. Ол кездерде мынандай біздер сияқты қарама қайшылық болмаған, олардың бәрін қоса орындаған. Бірақ оның бәрі тарихта ұмытылып қалды ғой енді. Мұхаммед пайғамбардың өмір сүрген заманы қайда? Бұл біз қайда? Ал бірақ соның негізінің бәрі қазақ халқында тұр. Дін үш нәрседен қазір пайда болады. Мінекей. Бірінші, Яссауи дейді. Қажырлық. Мінекей. Яссауи деген сөздің өзі бұл адам адам ол қажырлық. Егер де Яссауи дейтін болсақ, ол кезде ол илану болып шығады. Яссауи болады, екінші Мұхаммед болады. Мұхаммед дегеннің өзі сөзі сүйіспеншілік. Діннің аты болды. Мінекей қажырлық, сүйіспеншілік, сонан кейін бар міне Ғиса де Інжіл де ол ақиқат. Мінекей үш нәрседен дін құралады. Енді қазір біз мынау ислам мынау дінің бәрін алып тастау керек, барлығы бір дін болу керек та. Яғни не болды? Ол дін неден тұру керек? Қажырлықтан тұру керек. Қажырлық тұр деген қазір мынау қазақта айтады ғой, малым жаным садақасы, жаным арым садақасы. Міне біздің қажырлық дініміздің қағидасы. Мінекей бұнсыз ешқандай барлық діннің бәрі соған келіп тоқсады. Бүкіл қазір шариғаттың қазір ананы былай істеу керек, намазды былай оқылу керек, айналып келгенде оны нені меңгеруге? Қажырлықты меңгеру керек. Міне қажы болу керек қой. Ал қажынды қазір бес парызын апарасады, қазақта оның амалы бөлек. Мінекей амалы кең түрде. Екінші айналып неғанда сүйіспеншілік. Мұхаммед біз сүннетін аламыз да, біз Мұхаммед пайғамбар көркем мінез деп жатыр. Айым сүйіспеншілік. Сүйіспеншілік қазақтан артық махаббат бар, сүйіспеншілік халық бар ма, ел бар ма? Мінекей ел жоқ. Махаббат деген бізде жауының өзін дастарханнан ас беріп оны үйінде оны өлтіруге жол бермеген қазақты. Мінекей жауының өзін сыйлаймын. Бізде махаббат қазір осы жоғалып кетті. Бізде есігіміз құлыптанған халықпыз. Бізде ұрлық деген біздің бала кезімізде де болған жоқ. Ұрлық деген сөз болған жоқ. Ұрлады деген алып кетті дейтін да бүлдіріп кетті дейтін. Мінекей осы үш діннің басын қосу қазір қазақ халқында тұр. Бірақ бұның бәрі қарама қарсылық міндеттері бар. Ол қарама қарсылық қазір ел биліктен шығып жатыр. Қарама қарсылық осы біздің масқамызда шығып жатыр. Басын қосу дегенде жаңағы тату тұру. Тату тұру ғой. Бірақ соның тату тұру үшін соны Мұхаммед пайғамбарымызда кезінде айтып берген құдайшыл болыңдар деген. Яғни құдайшылық. Онсыз да біз енді деген елбасы басын қосып тату тұрып жатырмыз. Жоқ, тату ол татулықтың малға Абай атамыз айтқан ғой. Ағайындармен малға сатылған ағайындық нен болады деп. Біздің қазір татулығымыз немен? Біздің қазір елбасына көбісі немен сыйлайды? Немен сыйлайтын оның қызметте, көбісі қызметкерде. Егер де бір екі күн оны біледі елбасымыз, халық шамалы ашыға бастасаңыз, бір ақ күнде үкімет төңкеріп тастайды. Ол татулық емес бұл. Біз егер де қандай мейлі қиындық болсын, мейлі бір аштық болсын, әртүрлі жағдай болу керек, ол мүмкін бе? Соның өзінде біз бұны мына бір бірімізге деген қол көтер. Кешегі Жаңаөзендегіні оны ерлік деп атайды.
қандай ерлік ол? Осы сол татулық па? Кемпір айқайлап жүр, кемпір итеріп тастап, біреудің мүлкін қиратты. Айналайын, ол мен дүкен болсын, ен, бір өз қазағының ағайындың дүкені ғой, ағайын мүлкі ғой, өртеді қиратты, соны ұрғы көтеріп дейді. 90-да қандай ол татулық? Алтта қиратып, таспен солдаттар ұрды, өзінің туысқаны ғой. Сосын олар қарсы шықты, ақырында арты бүлік шықты. Мінекей осының бәрі бұл қазіргі біздің елбасымыздың саясаты бұныңда. Не де? Бұнда тек қана біз қорқынышпен ғана тұрмыз. Кредитіміз бар. Қорқыныш. Басымызда кредитіміз бар. Біз ел билікке қатысы шыға алмаймыз. Қорқыныш қой. Қорқыныш жұмысына айлық қаласың. Кредитіңді қарыз боқ қаласың. Күнделікті біздің мына ел биліктің мына дүние табу саясатына біз тәуелдіміз. Қорқамыз бір-бірімізден. Сондықтан қазір көбісі мына орамалды неге тартпайды? Тартқысы келеді. Жұмысынан қорқады. Шық балам деп. Өйткені кредиті бар, баласы аш қалады. Біз қорқынышпен өмір сүреміз. Ал енді қорқыныш бар жерде дін жоқ. Мінекей. Дүниеден біздің тамы. Сондықтан бұның бәрі рухани жаңғыру деген бәрі өтірік. Біз мінекей қазір өмір сүруге қорқамыз. Жақсы. Себебі қазір қалай қарау, біз халық қосында ағайын біз аш қаламыз деп қорықпауымыз керек. Көршімізден кез келген нәрсені сұрап аламыз. Мінекей имандылық тұрғысында ертең қайтарып береміз. Бұрын ауыл солай өмір сүрді ғой. Байлардың бәрі әділ болса, байлардың бәрі жомарт болатын болса, бізде қазіргі жетпейтін нәрсе жоқ қой. Бәрі бар. Өнім де шығып жатыр. Нан да бәрі артылып қалады да. Бізге бірақ нәрсе жетпейді. Бізге осы ар, ұят, ұждан, ынсап деген нәрсе жетпейді. Сол ар, ұят, ынсапты біз енді қайдан іздейміз? Біз енді соның бәрін бөліп-бөліп алып, масқап бір ана ұяттың соңында кетті. Арып тастады. Масқапта ар жоқ. Арланбайды оларда. Ұят бар бірақ. Ол ұяттың қағидасын анадан ұялу керек, мынадан әйел еркектен ұялу керек, бәрі жақсы айтып отыр, бәріне айтып отыр. Сол ал енді тарихатымыз онда жаңағы ұждан деген жоқ. Құдайдан сұрау. Әр адам ұжданды болу керек. Ұжданды адам бәрі өз Құдайдан сұрау. Онда тарихатта ұждан деген жоқ. Мен тексеріп отырмын ғой. Ата жолы дегенде, ата жол 16 топқа онда. Біздің ішімізде алқашымыз да бар. Біздің ішімізде бәрі де бар да, 16 топқа түседі. Біздің ішімізде не бір залымдар да бар, не бір жаңағы барлығын дүниеменен жаңа үптейтіндер де бар, бәрі бар бізде. Өйткені ата жол бәрін қамдиды. Бірақ бұның ішінен Шәкәріміз атамыз айтқаны ғой, бәйшелік бақшасы дейді, соған оның ішінде жылан да бар, оның ішінде тікен де бар дейді. Сол жыланнан тікеннен қорқып кірмейтін болсаң, сонда сен саламға тұрған есексің дейді. Мінекей қазіргі жағдай ата жолында шынында жылан да бар, тікен де бәрі де бар, бірақ осыған кіруге, осыны зерттеуге, осыны алуға біздің елбасы Назарбаевтан бастап қорқады да. Себебі неге? Іштар. Іштарлық қандай міне? Елбасыдан артық халқын сүйетін, елбасыдан артық адам жоқ. Бірақ айналып келгенде анандай ар ұят дегенді, орамалмен жаулықпен жүру дегенді, осылардың бәрі біздің анау тұрған осы Мұхтар Шахановтан бастап ана басында бөркі жоқ, бас киім кидің өзі ана қорқынышты. Сен іштарлық кеткен. Жақсы аға. Енді рухани туралы айтып кеттік қой. Жаңа қазір рухани жаңғыру өтіп жатыр. Латын әрпіне көшіп жатыр. Бәрі сол рухани жаңғыру дейді де. Қазір сол рухани жаңғыру қандай деңгейде? Қалай ойлайсыз? Мына рухани жаңғыруды бірінші біз сөздің ұғымын бір-бірімізді қазақ тілінде түсіне білуіміз керек та. Қазір бір қазақ, бір қазақ түсіне алмаймыз. Абайды әркім әртүрлі түсінеді да. Осыны айналып келгенде елбасымыз Абайға ашық қарсылық жасап отыр. Міне, Абай атамыз мына жанның деген бек үш қуаты болады деген, оны ақылдың күші деп атайды деген. Соның бір қуатын сәл төмендегенде екеуін неғып, яғни көру, есту деп. Енді қазір біз рухани жаңғыруды біз мына сананы ашу дедік та, 16-та зерденің бір үш несі, жаңағы прагматизм, анау мынау үш тілменен байлану керек та, сананы Құдай береді та. Сананы біз ешқашан да өзіміз таба алмаймыз. Рухани жаңғыру деген біз өмірге тек ұрпақтарды әкелуіміз керек. Рухани жаңғыру деген не? Әр адам өз арамынан тазару керек. Ол Құдайға дегенде адамнан қорықпау керек, Құдайдан қорқу керек та. Қазір бір бірінен қалай да біз заңменен қорықтыруымыз керек, қалай да біз осы өйтіп қалады, жолың байланып қалады дейді. Бір нелерге барсаң, жаңағы емшілерге не алсаң, сені сонымен қорқытады да өйтетін бейді. Ол ондай қорқыныштың бәрін алып тастау керек. Әр адам жеке жеке қорқу керек та Құдайдан. Оңаша да қорқу керек. Міне сол білімді білу керек. Өзің біздің жұрттың сұрағына жауап бермеуіміз керек. Сол сұрағына өзі жауап табатындай біз соған жолын ашуымыз керек. Мінекей рухани жаңғырудың қазір көп жағдайы қателікпен өтіп жатыр. Ғылым мұражайының қасында ғылым мектебі аш деп бұрынғы тарих зерттеп жүргендер мына көрініп тұрған нәрселердің бәрін құжаттан естігеннің бәрін 500 әулиенің басын тіркеді, 1000 тіркеді, ал енді керей хан мен Жәнібек сұлтан басын кім көтереді? Егер де көтерсе жерден нұр шығады, халық рухани оянады.
Абылай хан атаның басын осы жерде жатыр, 4 метр тереңдікте жатыр, оның басын кім қазады? Соның бәрі айналып келгенде осы рухани қарама қарсылық біздің кер жазу Орхан Енесей жазбасын ұрыны жаз деп орыстар меңгеріп отыр. Ал ол айналып келгенде қазақтың мирасы Осман түркі тайпасынан бұрынғы біздің жазуларымыз ертең отырар кітапханасында ол табылады. Соны алды да біз сонан латынға көшіп жатырмыз. Енді қара латынға дейді, елбасымыз айтады, бізге ятшы деген керегі жоқ дейді. Ал сонда біздің 30 жылдан кейін ертең 100 жылдан кейін сонда үніміз қандай болады, дыбысымыз қандай болады? Соның бәрін сонда болжап қойды ма? Бұл деген өзін тәңір қылып алу ғой. Алла Тағала сол бізге артық таңбаларды беріп, біз сол таңба арқылы дамып жатырмыз ғой. Яғни сіз қарсысыз. Жаттығып жатырмыз. Қарсымын, Құдай қарсы мен емес. Мен кім, пендемін? Мен қосыл десе амал жоқ, қосылсам ғой өйткені. Бірақ Құдай қарсы мен Құдайдың хабарын жеткізсін. Құдай оғыстан сынақ болады деп отыр. Құдай енді есі осыдан, егер де осыны тимайтын болса, үлкен жер сілкіні болады деп отыр. Ендігі жылы егер де бұны неғатын болса, ұшақ құлайды, қаншама адам қырылады деп отыр. Міне жауап. А ол кім кетеді мінекей? Осының бәрі айналып келген бір-бірімізді өзіміз сол мына ажалға итермелеп жатырмыз. Мінекей. Қазақ анау дозақты жатқанда бірін-бірін аяғын тартады дейді ғой. Сондай қазір аяғымыздан тартып дозақтық лағынет жүктелуге ана латын несінде ана жастарды қайдан білсін олар? Ақыл жетпеген ғой олардың. Баланы 2 жасқа дейін еміз керек, 40 деген ақыл толады дейді. Әке деген ұғым жоғалып кетті. Әке деген не? Әке деген сөздің салмағы бар, 40-қа келгенде әкелік адамда қасиет қону керек, тек қону керек. Ал қазір енді балалар бізде әке болатын 50 жастағылардың көрінде салмақ жоқ. Сөзінде де салмақ жоқ, әкелік те салмақ жоқ. Бұдан қандай рухани жаңғыру? Сосын оларды қатын билейді. Иә, қатын билейді, етек басты. Бұдан қандай бізде рухани жаңғыру? Бірінші рухани жаңғыру ұяттан басталу керек. Мінекей. Ұят бір-бірімізден ұялмайынша біз рухани ешқасын жаңғыра алмаймыз. Қазір ешкімнен ешкім ұялмайды. Жастардың бәрін шығарып алды да қол жинап жатыр. Латын таңбасы керемет деп жатыр. А енді айналып келгенде яссауи деген сөз қажырлық деген. Я қойсаң алдына. Енді оның ана и мен аны қойып неғатын яссауи дейтін болсаң, өзі илану болып шығарады. Мінекей. Яхия деп айтатын болсаң бөлік, Ияхия деп айтатын болсаң бөлік міне. Көрдің ба? Әрбір сонда орыстың сол несін біз кейін мына орыс нәсілін мына ақылдың талабы дейді мына. Адамда ақылдың талабы деген болады. Соны айтқан баланың өзін тусам да мінезін туған жоқпын дейді. Мысалы ақылдың талабы бізге орыс арқылы келіп отыр. Есік бізге. Міне Франция, Еуропа бәріне орыс арқылы келіп отыр. Мысалы Нұрсұлтанның өзінде ақылдың талабы осыны суреттен неп отқан осы орыс алтын келіп отыр. Яғни 4-ші нәсіл. 4-ші ақылдың 4-ші. Сол 4-ші нәсілді біз азаратып жатырмыз да. Енді бізге кер жазу, кирилицаның керегі жоқ. Біз мен орыстан қашып қаламыз деп. Сондықтан бұл жерде заманға елдік деген енді мынандай ұғым бар да, мәңгілік ел боламыз дейді. Ел деген ұғым әйелмен байланысты. Біздің ішкі саясатымыз айналып келгенде. Біздің ішкі саясатымыз қырғызға да ұқсамау керек та. Біздің әйелдеріміз киім бөлек болу керек. Біздің әйелдеріміз қылық бөлек болу керек. Біздің өзбектен де қырғыздан да айырмашылық міне, біз елдің солай. Онсыз біз енді қазір гендерлік теңдіктеп, әйелдеріміздің бәрі әлемге ұқсатып, біз елдігіміз жоғалды, ел жоқ. Ұлт дегеніміз еркекпен байланысты. Ұлт деген ол ұрықпен байланысты. Біз ол ұлт елдікпен байланып қалмау керек. Қазір керінше біз ұлтты елдікке айналдырып жатырмыз да. Ұлт деген ол біз 200 әлемнің нәсілімен белгісімен жалғауымыз керек. Оны глобализация дейді да. Иә, мінекей осы неге орысша айтқанда глобализация біздер деген жаңағы бүкіл әлемге қосылып сол глобальный кетіп жатыр. Енді былай ғой. Былай ғой. Бұл философия, бұл даналық, бұл біздің ешкім оны ойлап шығарған жоқ. Ойды Алладан берілді. Ертең осының бәрі мінекей қазір енді бізді қазақ елін сырттан сынаушылар ертең басталады. Қазақ елінің тұрған рухани байлықты өзінің философтарымыз меңгермесе, осыны өзіміз түсінбесе, осыны елбасымыз түсінбесе, біз енді сонда қайда барамыз? Қайда кімді не қыламыз? Ертең жастар өсіп келе жатыр ғой. Сонда біз жастарды қолдан адастырып отырмыз. Өзіміздің рухани байлығымызды, сөзімізді меңгертпеуге кәдімгі кедергі қойып жатыр. Жастар туралы айтып кетейін, деген бір әңгімем бар. Енді мен халықтың ішінде көп жүремін. Жаңа өзім оператор болғасын кейде деген той думандарды түсірем. Сол осы 1-ші қазан күні бір той түсірдім. Қазақтың тойы. Яғни бір жаңа суретші қазақ еліне белгілі суретші сол баласын үйлендіріп жатыр. Баласы 25 жаста. Баласы сақалын жіберген. Сақал былай, мұртын қырып саған. Сақал үлкен енді. Бас киім жоқ. Шаш кеткен. Қасында
жаңағы жұбайы алып отырған, орамал тартқан, бірақ енді бетін жаппаған да, бірақ омар тапқан. Жаңағы бала айтатын көрінеді, той жасамайым деп. Той жасамайым. Енді қалай қонақтар бәрі келеді, жұрт бар, не бар, қалай жасамайым той. Жақсы, той жасын, онда деген жаңағы өлен ойнамасын, білемесін. Енді халал той жасады, жаңағы арағы несі болған жоқ, жаңағы қымызы болды. Бірақ бір шарт қойды жаңағы бала. Бала беташар болмасын, беташар жасатқызған жоқ. Мүлде қарсы болды, өткен деген беташар жаңағы сәлем береді ғой. Сәлем тек Аллаға ғана береді. Егер де мен әйелім біреуге сәлем беретін болса, мен одан ажырасам болмайды ол. Ол деген ширк қосқандай болады дейді. Сонда бір шарт қойды, бірақ айын тойын өткізді. Міне, бұның бәрі осы қазір жаңағы айтқан сөздерге, біздің мына философтарымыз, бұған біздің психологтарымыз, бұған біздің мына білімді үлкендер қауымы, бұған осылардың біздің қателігіміз да. Анау тұрған осы қазір жазушы кереметтердің бәрі. Себебі неге? Осылардың бәрі көбісі Құранды білмейді. Жаңағының өзі ашық, біреу айта алмайды да үлкен кісі. Құранда тұрғанда мадақ Аллаға лайық, сәлем Алланың құлдарына лайық деген де. Айтып тұр ғой, сәлем Алланың құлдарына лайық деген. Яғни мына бізге мына сәлем деген өз сәжденің өзін ашықтан ашық айтып отыр. Мына Алланың құлдарына лайық сендердің сәлем берген. Яғни біз әулиелерге табын. Енді бұл жігіт дәстүрден қашып отыр ғой. Енді дәстүрді қабылдамай тұр қазақ. Құранның өзін түсінбей тұр. Домбыра тартуға болмайды. Иә, Құранның өзін түсінбей тұр. Домбыраның үні деген шындық. Енді оны жаратылысты түсінбей тұр. Алланы тану деген жаңа Бақытбайдың айтып кеткенін бір жағынан қосылуға болады. Алланы тану деген біз ойлаймыз, Алла деген біз бөлек, біздерден бір бөлек бір болмыс жаратылыс деп. Жоқ, Алла деген барлық жерде бар. Сондықтан енді біз Алла бүкіл әлем. Алла жоқ жер жоқ. Өйткені Алла жарық қой, нұрдан пайда болды. Алланың сөзінен пайда болды. Сондықтан жамандықтың өзі Алла. Мінекей, бәрі Алла. Сондықтан оның не жамандықтарының бәрі Алланың ғайбат қуаты дейді. Яғни бізде жазалаушы қуат, бізге сондай не беруші қуат дейді, ғайбат қуаттары. Сондықтан енді біздерге Алланың өзінің сипатын түсіріп қойғанда, өзінің сипат кім? Алланың өзі, мінекей, мен жер бетінде халифа адамды жараттым деген. Сол адам арқылы таратып болды. Бүкіл пайғамбарлардың бәрі Алланың өз сипаты ғой, мінекей. Алланың нұрынан пайда болды, бейнеленді, бүкіл періштелердің бәрін басқарып, мінекей, Алланың енді орынбасары. Яғни Алланың қолы. Мұхаммед пайғамбарымыз болсын, қай пайғамбар болсын, Алланың қолы. Енді Алланың қолына қалай сенің? Енді сол Алланың қолы болса, сол пайғамбарлардың барлық нәрсе біздің өзімізде тұр ғой. Үлкейген сайын ол бейнеленеміз дейді мінекей. Енді ол та пайғамбарымыз сүннетін оқымаған, ең бірінші ата-анаңды сыйла дейді да. Ата-анаңды сыйла дейді. Сен ата-анаңды сыйламайтын болсаң, ата-анаңа сәлем бермейтін болсаң, бұның бәрі енді түсіне берсін. Бұл дәстүр ғой енді, дәстүр. Қандай әдемі дәстүр беташар деген қазақтың. Дәстүр ғой, осының қазақтың дәстүрінде ешқандай да бір не жоқ, бір артық нәрсе жоқ. Яғни ана бала деген кішкене ақылсыздығымен, жастығымен сеп отыр ғой. Жындылық қой енді, осы жындының бір тобы. Осы сол жынды деген жаңағы жетпек топтың бірі сол, осы жындылық. Жындылық, ақылсыздық, ақымақтық енді. Соған енді себебі енді оған біз әй дейтін әже қой дейтін қожа жоқ дейді. Бізде үлкендерде кәдімгі жаңа айтып қойған мына үлкендерді әкелік ұру жоқ, шешелерде аналық даналық жоқ. Аналық деген даналық қой әжелерімізде. Сосын оған ешкім айта алмайды әй қой деп. Ол қазір жас бала үлкенге айтқан істетіп отыр да. Мінекей біздің жеткен жеріміз. Сондықтан енді бұған бұның енді айналып келгенде ол қазір біз жастарға біз ақыл айтып білім беріп оны үйретіп ұрысып қорқытып біз дүйе алмаймыз ешқашан да. Бұның бірақ тәсілі бар, мына ата жолында. Мен өз басым осыдан өткен. Мен де үлкен балам айтқан істемей кетті. Папа дейді, менде не шаруаң бар дегендей қылады да. Жарайды дедім мақұл. Сосын не істедім мен? Алладан сұрадым да. Айтқан істемейді, өзін бетімен жүреді, бизнеспен айналысамын деп қайда қуанып қайда түнеп жүрген білмейсің да. Сол кетті. Сөйтіп жүріп Алладан сұрадым. Бір күн хабар келді намаздан. Алдыңа алып келемін, сонан кейін еге бол деді. Сосын күттім. Алла тағала қабылдады. Сонан келді бір балам бір күні. Қашып келді үйге. Сөйтсе жүрген жерінде бір жерде айна құлап кетеді. Бір жерде шифонер құлап кетеді. Бір жерде тағы өліп қалады дейді. Енді тұран жер жоқ, амалсыз үй қашып келді. Қорқыныш пайда болды. Сонда соңында жүр. Анда барса орта отырса, тұрса сол. Сосын 2 жыл үйде ұстадым. Есіктің алдына кесек құйғыздым, неше түрін мен де істедім. Ақымдадым да сөйтіп. Сонан кейін барып батамды беріп жібердім, ал енді ұқсат деп.
ол үшін мен әулиенбилерден өткіздім, бәрін түсіндіріп, бәрін не қылдым, мінекей. Осындай жағдайын менде 3-4 болды да, өз басым өткізді. Айтқан менен ол түсінбейді. Айт қорқпаймын дейді, ештеңеден қорқпаймын дейді. Осындай бір шәкіртіміз болды, ол да айтты. Мен қорқпаймын ештеңеден. Шынымен қорқпайсың дедім, я қорқпаймын деді. Сосын алдымда Құдайдан сұрадым. Алла Тағалам, қорқпаймын дейді маған. Көмек бер, жәрдем бер деп. Құдайдан да қорқпайдыр бар деп. Сөйтіп ем. Әрбақтан да қорқпайды. Я, қорқпаймын деді. Ештеңеден қорқпаймын. Өлсем өле берейін дейді. Өткен ақыл жоқ. А, шын ғой тұрған. Мен өлсем өле берейін дейді, мен өлтіріп тастап қазір мен дейді да. Маған бәрі дейді. А, кейіннен қарасам, ертеңіне кеп кешірім сұрады. Не? Әзірейіл кеп, болды, жанымды алып кетемін депті. Бұл да қорқпайдың. Ал әзірейден қорқ, қорқынышты екен дейді. Мінекі. Осы сияқты қазір мысалы елбасымызды да Алла Тағаланың берген нығметі ғой, осы халықты көтерді, сауабын берді, оның елбасымыздың енді мен бақытты болса соның қызын көрсе деп отырмын ғой. Бірақ керінше Құдайға ашық қарсы келатқаннан кейін ол жанын алып кету деген елбасының түкке де тұрмайды Құдайға. Ол не үшін беріп отыр? Алла Тағала елбасының да осындай қазір ұстап Аллатан денсаулық беріп отырған біз қазақ халқы бір біріміз ағайындығымыз табуымыз керек әуелі. Әйтпесе қазір елбасына аяғасынан жанын алып кететін болса, біз оны үкіметке таласып қазір бірін-бірін кәдімгі түтіп жейін деп отырмын. Түтіп жеп қояды, онсыз да деген айтып отырғандар. Ол бізге керек емес. Сындап жүріп қойды бізге. Бізге ұрыс та керек емес, бізге соғыс та керек емес. Қырғыздың да бізге, Украинаның да бізге. Бір-бірін соттай бастайды. Я, ешқандай елдің де бізге неге тіптен қайта түрмедегілерге кешірім беріп шығару керек те дұрысы. Көрдің ғой енді. Қателестің ғой. Соң шығару керек, әркім өзіне мүмкіндік беру керек. Анау салафизмде соттап жатқан жас балдардың бәрін шығару керек олардың бәрін. Оларға бір уақыт беру керек, оны қадағалау керек мінекей, бақылау керек. Ескіреді, неге ол да қоғамға өзінің үлесін қосып. Қоғамнан шыққан адам ол аспаннан сарылап түскен. Өзіміздің туысымыз ғой, өзіміздің ағайынымыз ғой, біреуіміздің құдамыз, біреуіміз жекжатымыз болып келеді айналып келгенде. Негізі ол махаббат деген оны деген былай орысшалап айтқанда это продукт времени дейді. Енді сол қазір бізде қажырлық Құдайға шүкір жоғалтқан жоқпыз. Қажырлы азаматтар көп, қажырлы әйелдеріміз көп, біздің қажырлы неміз көп, яғни яссауи ілімі бізде жоғалған жоқ. Екінші ілім міне Мұхаммед сүйіспеншілік. Сүйіспеншілік біз жоғалтып алдық мінекей. Бізде махаббат жоқ. Біз керінше жек көру емес, бір бірімізді жақсы көру арқылы тәрбиелеуіміз керек та. Оны ұрып емес, бетінен сүйіп тәрбиелеу керек та. Ақыл айт. Осы жағдай міне Мұхаммед бізде жоқ. Үшінші мына ақиқат інжіл бізде жоқ мінекей. Екеу мына бақытпен екеу деп отқан сол ол. Бізде яссауи өзімізде тұр, өзін жаңғыртуымыз керек мінекей рухани. Сонан кейін бізге махаббат сүйіспеншілік бізді бір бірімізді қалай жақсы көруді үйренуіміз керек та. Ол не? Оны әруақ үйретеді та. Егер сен әруақтың батасын алып, әруақтың айдауымен жүрмесең, көр қандай, қалай жек көреді. Сен әрбір сөзіңді, әрбір ісіңді қадағалап отырады. Біз оны әруақ арқылы келеміз. Үшінші мінекей, оны ақиқат деген, ақиқат деген ол да біз ақиқатты бір айтамыз анау, қазір көп мынау яссауи тобы дейді, бәрі ақиқат таптым дейді. Ақиқат адамның жанында болады да, ақиқат өзінің жүрегінде тұр да. Міне, ақиқат деген сол. Егер де бір сауалға жүрегің соған қуанса, ақиқат сол әне табатын деген. Сауалға жауап табу деген ақиқат адамның өзінде тұр. Сондықтан жүрегін ашу, жүрегін тазарту деген ол қазір бұл бөлек ата жолында бір міне. Ақиқаттың біздің осы бата менен Құранның үнімен соның өзінде де қазір қарсылық көп, оны айта беретін де ұзақ әңгіме кетеді. Жақсы аға, енді қорытынды сөз шығар. Қорытынды сөзіміз енді қазір енді үлкен мынау бір өзгерістер болып жатыр, қарама қайшылықтарда болып жатыр. Бірақ енді қарасам мына үлкендер қауымы әсіресе мен енді Фейсбукта мен көп отырамын, үлкендер қазір қосыла бастады, пікірін айта бастады. Енді сол үлкендер қауымдары мына біздің енді елбасымызбен қатар қауымдардың көбісі мына әулиеліктен ажырап қалды тақуалықтан. Өйткені жалаң бас жүреді, кемпірлердің бәрі қалай болса шалбармен жүреді. Енді олардың бір аяқ көрде бір аяқ жерде тұр ғой енді. Олар қазір енді керемет тақуа әулие болып кетуі мүмкін емес та, ол қалды. Өйткені менің өзім қазір 15 жылдан бері қанша бастадым, әлі мен 7-ші үңгірге келдім. 7-ші дәрежеде. Мына 10 үңгірді өту керек. Сонан кейін өзің ана бұл тірі жүргендегі әулиелік тақуалық бөлек, ахиреттің әулиелігі бөлек. Оның да өзінің сатылары болады. Сондықтан енді қазіргі мына әзірше менің замандасым, менің қатарларымның осы мына рухани билікті, руханиін қолға алатын уақыты болды да. Мінекей. Біз рухани үлкендер басқаруымыз керек та. Қазір 40-қа толмаған жастарға ақыл айтқызып, дұрыс айта берсін бір-біріне. Жастарға айтсын, бірақ енді үлкендердің сөйлейтін уақыты болды да. Үлкендердің айтын. Біздің елбасымыздың да осы қазір мынау айналып келгенде дін істері дұрыс құрылды, несін бұл жүйенің бәрін қайттан бұзып, қайттан құрудың қажеті жоқ. Енді осы жүйені алмастыру керек та. Анау отырған жалаң бас қатынды алып жұртқа ақыл айтқызу деген ол тұрған масқаралық. Отырған мынау қазір дін істері ермек жақсы азамат шығар,
бірақ ол ешқандай Құраннан хабары жоқ, я неден хабары жоқ, оның кеңсеп тұрғыда сен дін басқарасың деп болмайды. Оның орнына ақсақал ғылымдар советі басқарсын мінекей. Әулелер болу керек, әулелі болу керек, кітабы болу керек, аяны болу керек, біз соған жүгінуіміз керек та. Сондықтан ақсақалы бар ауыл азбайды дейді. Біздер әр ауылдардан кеше мына Жақып, мына прокурорымыз бар, бас прокурор. Мен енді сырттай өзім бақылап жүрмін. Шамасы енді негізі мына ғылымдан сөнбеген жігіт ау, ауылдық тәрбиесін көрген. Ол айтып отыр, біз осы нелерді біз тәжірибе жасауымыз керек деп та, мінекей. Дәйін айтып отыр да, мінекей. Осы мына рухани туралы, мына жаңғыру, осы тәжірибе жасауымыз керек та. Сондықтан біз әр ауылдардан мына 100 адамды шығаруды керегінде 100 ауылды бір-бірімен жарыстырған дұрыс та, оның дұрыс. Мен 100 адамды керемет қылып сонан үйренің деген 100 ауыл рухани тәжірибе. Сол рухани тәжірибені сол ақсақалдарға беру керек та басқарып. Міне, сонда сол ауылға Құдай берекет береді сол 100 ауылға. Сол ауылдың әрбір адамына Құдай өз жұмысын тауып береді да. Міне. Әмін солай болсын. Міне, біз соған келуіміз керек. Бұрынғы ақсақалы бар ауыл азбайтын ауылымызға қайтайық ағайын. Әмін, солай болсын.